Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар? Менің аты жөнім Айдарбаева Раушан Қайсағызы, Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің Қазақстан тарихы және саяси әлеуметтік пәндер кафедрасының доценті, тарих ғылымдарының кандидаты. Біз бүгін сіздермен Қазақстанның қазіргі заман тарихы курсы бойынша онлайн дәрістерімізді бастаймыз. Жалпы бұл курс 10 дәрістен тұратын 5 модульге бөлінген. Онлайн дәрістер форматы тыңдаушылар үшін өте қолайлы. Өйткені сіздер өздеріңіз қалаған уақытта дәріс материалдарымен танысып, берілген тапсырмаларды орындауға мүмкіндіктеріңіз бар. Сонымен қатар әрбір дәріске қосымша материалдар, деректер, аудио және видео материалдардың беруі сіздердің білімдеріңізді тоқтата түсуге мүмкіндік береді. Сонымен бірінші дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы – Қазақстандағы тәуелсіздіктің алғы шарттары, ұлттық қозғалыстар және мемлекет құру идеялары. Жоспар. Бірінші сұрақ. Қазақстандағы әлеуметтік экономикалық жағдай тәуелсіздік үшін күрестің алғы шарттары. Екінші сұрақ. Тәуелсіз ұлттық мемлекет құру жолындағы қозғалыстар. Үшінші сұрақ. Қазақ зиялыларының қалыптасуы, әлеуметтік құрамы, білімі, қызметі, жәдетшілдік идеялары. Саласын атауымызға болады. Бірінші саласы бұл тау-кен өнеркәсібі. Екінші саласы ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу саласы. 20-шы ғасырдың басында Қазақстанның ірі кәсіпорындары. Осы кезеңдегі ірі кәсіпорындар. Қарағанды шахталары, орталық және шығыс Қазақстанның көмірі, мысы, полиметалдары, ембіні мұтайы, мұнайы бұлардың барлығы шетелдіктердің иелігінде болды. Мысалы, Спасск мыс кендері акционерлік қоғамының президенті, ағылшын парламентінің мүшесі Артур Фель, ал вице-президенті француз президентінің туысқаны Эрнеста де Жан Карна. Болса, Екібастұз және Риддер кеніштері Орыс Азия корпорациясы деген атпен белгілі ағылшын компаниясының иелігінде өтті. Оның акционерлерінің құрамында болашақ американ президенті Герберт Гувер, белгілі ағылшын қаржыгері Лесли Уркварт болған болады. Қазақстандағы өнеркәсіптің дамуы көлік саласын жедел дамыту талабын қойды. Осыған байланысты теміржол құрылысы басталды. 1905 жылы ұзындығы 1656 шақырымды құрайтын Ташкент-Орынбор теміржолы пайдалануға берілді. Оның құрылысында 30 мыңнан астам адам жұмыс істеген болады. 1917 жылға қарай Қазақстандағы теміржолдың жалпы ұзындығы 2793 шақырымға жетті. Теміржолдардың салынуы Қазақстанда отарлау саясатын одан ары қарай күшейтті. Теміржол құрылысының жүргізу нәтижесінде Қазақстанның жер қойнауын жыртқыштықпен тонау одан ары қарай жалғасты, бұл жедел түрде жүргізілді және орыс қоныстанушыларын Қазақстанға орналастыруға жаңа мүмкіндіктер пайда болды. Жалпы алғанда Қазақстандағы кен өндірісі жергілікті қажеттіліктермен байланысы болған жоқ. Бүкіл байлықтың барлығы шетелге шығарылды, пайдасын сол шетелдік акционерлер көрген болатын. Сондықтан Қазақстанның кен өндірісі осы өлкенің әлеуметтік экономикалық өсуіне ықпал жасады деп біз айта алмаймыз. Енді Қазақстан өнеркәсібінің екінші саласына келетін болсақ, бұл жергілікті қажеттіліктерді өтеумен тікелей байланысты ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу өнеркәсібі. Мұның өзін біз екі топқа бөлуімізге болады. Бірінші топқа Ресейдің еуропалық бөлігінің және шетелге шығару үшін мал өнімдерін өңдейтін өнеркәсіп, оларға жүн жуатын заводтар, былғары, терелейтін кәсіпорындарды жатқызуымызға болады. А екінші топқа жергілікті тұтынушылардың қажеттіліктерін өтейтін кәсіпорындарды жатқызамыз. Олардың орнына көбінесе тамақ өнеркәсібінің кәсіпорындары, диірмендер, май шайқайтын заводтар, тағы басқаларды жатқызуға болады. Ақмола, Жетісу, Семей облыстарының аймақтарында орналасқан көптеген жүн жуатын заводтардың барлығы түгелдей дерлік Ресейдің мәуіті заводтарының иелігінде болды. Одан шығарылған өнім тікелей әскери ведомствоның қажеттіліктерін өтеу үшін пайдаланылған болады.
Сонымен қатар, Қазақстанның далалық аймақтарында тері, былғар, илеуді, кең құлаш жайды. Олардан шығарылған өнімдер тек қана орыс мемлекетінің әскери ведомствосының қажеттілік қана өтеп қойған жоқ. Сонымен қатар шетелге, мысалы, Америкаға, Германияға, Францияға шығарылып отырылған болатын. Осы аталған өндірістерден басқа Қазақстанның жергілікті қажеттіліктерін өтейтін кәсіпорындарға келетін болсақ, бұл көбінесе жоғарыда айтып кеткенде бұл тамақ өнеркәсібінің кәсіпорындары. Соның ішіндегі диірмендерді айтуымызға болады. Жетісу, Семей облыстарында диірмендер осы кезде көптеп салынды. Мысалы, 1900 жылы Семейдің өзінде ғана ірі 22 диірмен жұмыс істеген болатын. Бұдан басқа май шайқайтын, сыра, шарап шығаратын кәсіпорындар, темекі фабрикаларда осы кезде салына бастады. Аталған кәсіпорындардан, кәсіпшіліктерден басқа Қазақстанның кейбір бөліктерінде балық кәсіпшілігі де дамыды. Бұл Жайық, Сырдария бойында, Ертіс пен Бұқтырмада, Зайсан және Балқаш көлдерінде, Арал теңізінде, Каспий жағалауындағы кең тарады. Мысалы, 1911 жылы Қазақстанда 34,5 пуд балық ауланған болса, бұл жалпы сол жылы Ресейде өндірілген балық өнімінің 11% құраған болады. Сонымен қорытындылай келетін болсақ, өнеркәсіптің екінші саласы, яғни ауыл шаруашылығын өндеу саласы Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық дамуына белгілі бір ықпал жасады деп айтуымызға болады. 20-ші ғасырдың басында Қазақстан халқының басым бөлігін 90%-дан астамын ауыл тұрғындары құрады. Осы кездегі ауыл тұрғындарының жағдайына келетін болсақ, әсіресе Қазақтың дәстүрлі шаруашылығының аса үлкен күйзеліске ұшырағанын байқауымызға болады. Оның басты себептерінің бірі бұл жер мәселесіне байланысты болды. Қазақтардың өз жерлерінен айырылуы, қоныстандыру саясатының жедел түрде жүргізілуі дәстүрлі шаруашылықтың осындай күйзеліске ұшырауына алып келген болатын. 20-ші ғасырдың басында қоныс аудару саясаты белгілі бір жүйеге енді. 1904 жылы Петербургта қоныстандыру және жерге орналастыру бас басқармасы құрылды. 1-2 жылдың ішінде Қазақстанның барлық өлкесінде осы басқарманың бөлімдері құрылды. Олардың статусы өте жоғары болды. Алдына қойған мақсаты Қазақстандағы артық жерлерді анықтау, сол жерлерге Ресейдің ішкі аудандарынан шаруаларды көшіру болады. Әсіресе бұл саясаттың өте бір жедел жүргізген кезеңі бұл 1906-1912 жылдары Столыпиннің аграрлық реформасының жүзеге асыру барысында. Осы жылдары қазақтардан тартып алған жердің көлемі 17 миллион десятинға жетсе, бұл жерге қоныс аударған шаруалардың саны 700 мыңнан асты. Жалпы 1917 жылға дейін қазақ шаруаларынан тартып алған жердің көлемі 45 миллион десятин, ол жерге Ресейдің ішкі аудандарынан, Украинадан, Еділ бойынан 1,5 миллионға жуық адам орналасқан болатын. Әрине, осы жүргізілген миграциялық үрдістер халықтың ұлттық құрамының өзгеруіне алып келді. Мысалы, 1897 жылғы Ресейде жүргізілген халық санағы бойынша Қазақстандағы орыстардың үлес салмағы 20% құрайтын болса, 1917 жылдың 1-ші қаңтарында олардың үлес салмағы 42%-ға дейін өсті. Жалпы, патшаның жүргізген аграрлық саясаты ең алдымен жергілікті халық қазақтардың қарсылануына, олардың әлеуметтік жағдайының күрт нашарлауына алып келді. Ел жерінен, малынан, шаруашылығынан айырылған қазақтардың бір бөлігі басқа жақтан табыс іздеуге мәжбүр болған болатын. Мысалы, 1917 жылы Қазақстанда 65 мың жұмысшы болған болса, соның 60% бұл қазақтар болды. Ал қазақ жұмысшыларының, қазақ жұмысшы табының негізін кімдер құрады десе, бұлар кешегі қазақ шаруалары малынан, жанынан айырылғаннан кейін олар осы жұмысшы табының қатарын көбейтуге мәжбүр болған болатын. Ұлт азаттық қозғалыс қашан да ол отаршылдыққа қарсы қозғалыс болып саналады. Мамандардың пайымдауынша 18-ші ғасырдың аяғында болған Сырымдатов көтерілісінен бастап 1916 жылы Амангелді Иманов бастаған ұлт азаттық қозғалысқа дейін Қазақстан аумағында 300-ден астам
көтерілістер болған деп салан алады. Әрине, бұл көтерілістердің барлығын ұлт азаттық көтерілістерге жатқызуға болмайды. Өйткені олардың ішінде діни сипатта болған, ресми биліктің арандатуымен болған, қысқа мерзімді, болмаса тіпті Қараханның басы мен қамын ойлаған бір сілкіністердің болғандығы рас. Сондықтан қандай осындай көтерілістерді біз ұлт-азаттық қозғалысқа, ұлт-азаттық көтеріліске жатқызамыз деген сұраққа жауап беру үшін оның қандай жалпы өлшемдері, белгілері бар екенін анықтап алуымыз керек. Ұлт-азаттық қозғалыстың негізгі үш белгісі деп бар деп саналады. Оның біреуі ұлт-азаттық қозғалысқа ұлттық идеяның тән болуы. Екінші белгісі ұлт-азаттық қозғалысының басты мақсаты мемлекеттік билік мәселесінің болуы. Үшінші белгісі ұлт-азаттық қозғалысқа ұлт зиялыларының басшылық етуі. Енді ұлттық идея мәселесіне келетін болсақ, ең басты ұлттық идея не десе, бұл ел, жер мәселесі. Отарлаушы елдің экономикалық, әлеуметтік, рухани езгісіне қарсы шыққан көтерілістің ең басты идеясы бұл осы езгіден құтылу, халықтың басын біріктіру, жердің бірлігін, амандығын сақтап қалу. Тарихтан белгілі, Қазақстан тарихынан белгілі көтерілістерге келетін болсақ, барлық ірі көтерілістердің бәріне осы идея тән деп айталамыз. Бұл Сырымдатов көтерілісіне байланысты, Кенесарының көтерілісіне келетін болсақ, Кенесарының алдына қойған нақты мақсаты бұл патша елігінде, Қоқан және Хиуа хандықтарының елігінде болған бүкіл қазақтың жерлерін қайтарып алу, бүкіл қазақ халқының басын біріктіріп, жаңа тәуелсіз мемлекет құру идеясы болған, бұл осы негізгі ұлттық идея деп біз айтуымызға толық негіз бар. Екінші мәселе, екінші белгісі бұл мемлекеттік билік мәселесіне келетін болсақ, бұнда қойылған ең басты мақсат бұл патша билігін шектеу, дала демократиясының жақын түрін енгізу. Мысалға алатын болсақ, 18-ші ғасырдың аяғында болған Сырым-Датов көтерілісіне келетін болсақ, ондағы мемлекеттік билік мәселесі қалай қойылды деген сұраққа жауап беретін болсақ, ол Сырым-Датов жалпы хандық билікке қарсы шыққан жоқ. Сол қазақтың мүддесіне кереғар әрекет жасаған, өз халқына опасыздық жасаған Нұралы ханның ғана билігін шектеу, соны биліктен тайдыру мәселесі қойылған болатын. 19-ші ғасырдың бірінші жартысында болған Махамбет Өтемісов және Исатай Таймандық бастаған көтерілісте осы мемлекеттік билік мәселесі тағы да қойылды. Махамбеттің жалынды жырларында айтылған осы көтерілген мәселелер жалпы ұлт-азаттық қозғалыстың идеологиясының негізі деп айтуымызға болады. Кенесарының көтерілісі кезінде бұл мемлекеттік билік мәселесі нақты қойылды. Қазақтың болашағы, Қазақстанның болашағын ойлайтын болсақ, билікті өз қолымызға алу керек деген нақты алға мақсат қойылды. 1840 жылы Қазақ хандығының қалпына келтіруі жарияланып, Кенесары өзін хан қып сайлаған болатын. 1916 жылы болған Амангелді Иманов көтерілісіне де осы мемлекеттік билік мәселесі көтерілгендігі белгілі. Яғни кейбір жерлерде Қазақ хандығының қалпына келтірілуі осының айғағы болып табылады. Ұлт-азаттық қозғалыстың үшінші белгісі бұл ұлт зиялыларының қозғалыс басшылығына келуі. Жалпы Кенесары Қасымов, болмаса Амангелді Иманов сияқты олар тікелей қозғалыстың басында тікелей басшылығында болмаса да 20-ші ғасырдың басында ұлт зиялылары осы ұлт-азаттық қозғалыстың негізгі идеологтарына айналды десе деуімізге болады. Білімді, көздері қарық, ашық, болашақты болжай білетін осы қазақтың ұлт зиялылары алда тұрған мақсатты айқындай білді, сол қозғалысқа бағыт, бағдар беруге өздерінің күштерін салды. Яғни жеке басының қамын ойлаған жоқ, байу, болмаса бір шен алу сияқты мәселелердің бәрін сырып қойып, олар халық үшін, өздерінің ұлты үшін еңбек етті деп айтуымызға болады. 19-ші ғасырдың аяғы, 20-ші ғасырдың басында Қазақстан аумағында болған әлеуметтік экономикалық өзгерістер халықтың рухани өміріне де өзінің ықпалын жасады. Қазақ қоғамында жаңа идеялар пайда болды. Ұлттың сана сезімінің өзгеруіне жағдай жасады. Жалпы осы мәселені қарастырған кезде қазақ ұлттық зиялыларының қалыптасу үрдісі туралы айта кеткен жөн. Бұл үрдіс өте күрделі және ұзаққа созылған үрдіс болды.
отаршылдық саясаттың рухани өмірге ықпалын біз көбінесе на білім жүйесіндегі өзгерістерге байланысты көруімізге болады. Жалпы отаршылдыққа Қазақстан Ресейге, Ресейдің отарына айналғанға дейін бұл өлкедегі ең басты білім ордалары бұл мұсылман мектептері мен медреселері болған болатын. Мектептер бұл бастауыш білім беретін болса, медреселер бұл орташа діни білім берді. 19-шы ғасырдың 2-ші жартысынан бастап Ресей үкіметі осы мұсылман мектептеріне де өзінің ықпалын жасауға, орнатуға әрекет жасады. 1874 жылы бұл оқу орындарының бәрі Ресейдің қалаға арту министрлігіне бағынышты болатын болса, 1876 жылдан бастап бұл діни оқу орындарында орыс тілін оқыту міндеттелген болатын. Мұсылман мектептері мен медреселері қазақтың рухани дамуында өте үлкен рөл атқарды деп айтуымызға болады. Жалпы осы қарастырылып отырған кезеңде бұл мұсылман мектептерінің өзіне де өте үлкен бір өзгешіліктер болды. Бұл болған өзгерістерді біз ең алдымен жәдетшілдік идеяларымен байланыстыруымызға болады. Жәдетшілдік идеялар бұл ағарту, рухани даму, қозғалыста, дамуда өте үлкен рөл атқарған қозғалыстардың бірі. Оның негізін салған Қырым татарларынан шыққан белгілі ағартушы Исмаил Гаспралы болған болатын. Жалпы бұл идеялардың пайда болуына не негіз болды дейтін болсақ, бұл сол кездегі қоғамда, әлемде болып жатқан өзгерістер өзінің ықпалын әрине тигізді. Жаңа заман туды, жаңа заманда жаңа талаптар қойды. Осы кезде ислам білім беру жүйесінде модернизациялау талаптары қойылған болатын. Соған байланысты мұсылман мектептерінде зайырлы пәндерді оқыту мәселелері қойылды. Сол кездегі ең ірі мұсылман мектептеріне келетін болсақ, бұл Уфа және Орынбор қалаларында орналасқан Ғалия және Хусайния медреселері қазақтың алғашқы білімді адамдарының қалыптасуына, зиялы қауым қалыптасуына өте үлкен өздерінің үлестерін қосты. 70-80 жылдарынан бастап жаңа білім жүйесі қалыптаса бастады. Осы жаңа мектептердің жаңа білім жүйесінің қалыптасының өзіндік бір себептері болды. Ең алдымен бұл бірінші себебін келетін болсақ, Қазақстан жерінде орыс қоныстанушылардың санының өсуіне байланысты олардың арасында білім тарату мәселесі тұрған болатын. Екінші мәселе, қазақ жерлерінің байлығын игеру керек. Байлығын игеру үшін оған мамандар дайындау қажеттілігі туындады. Үшінші, бұл отаршылдық аппаратты жұмыс істейтін қызметкерлерді дайындауда өзіндік бір себеп болып табылады. Жалпы сол кездегі орысша оқуға келетін болсақ, оны үш сатыға бөліп қарастыруымызға болады. Бірінші бұл бастауыш мектептер. Бастауыш мектептерге приход мектептері, орыс мектептері, орыс-қазақ мектептерін жатқызуымызға болады. Екінші бұл орта мектептер, оған реалдық училищелер, гимназияларды жатқызамыз. Үшінші бұл арнайы оқу орындары, бұл мұғалімдер дайындайтын семинариялар, сонымен басқа да мамандықтарды дайындайтын оқу орындары болды. Қазақстандағы ашылған осы оқу орындары, орысша оқыту оқу орындары негізінен орыстандыру саясатының негізгі қамал болғандығы мен оның бір ізгі игі жағы болғанда біз атап өткеніміз жоқ. Осы оқу орындарын аяқтаған қазақ жастары кейіннен Ресейдің жоғары оқу орындары, Ресей, Мәскеу, Петербург, Қазан университеттерінде, Том және басқа қалалардың жоғары оқу орындарында білім алуға мүмкіндік алды. Осы жоғары оқу орындарын бітірген қазақтар қазақ зиялы қауымының негізін құрады десек болады. И болашақта 20-шы ғасырдың басында осы жоғарғы білімді қазақтар ұлт азаттық күрестің басы қасында болды, соның идеологтарына айналды.